Мен назар бүгін Майнкрафт ойнайтын боламыз. Мәселен, Жаппаймыз ба? опа, Короче, мен сіздер мынау менің келіңіздер үйім. менде. Ебой. Қонаққа. Верстак басқа жаққа қойдым. О, менде уже железный кирка бар деп осы Майнкрафтта. Е, бұл мынаны қоймасын ойлаймыз. Так. Бір сундукқа жеттім мен. Қалай? Қалай? Получай, получай. Падлалар. Падла, падла, падла. О, щет. Поворот қой мынау. Поворот. Сендер менің сау, пока. Е, мен 14 ағаш жинадым. А менде Достар, уже сіздермен 20 ағаш. Бүгін, значит, андай мен интроны таппай қалдым. Сосын мен интросыз видео түсіретін боламын. А пока. Подожди, пусти на тупую видео. Блин, блин, Так, Падла. блин. қазайын естіп қояйын. Мен келесі А, мен түсіндім. Мен Жерден келесі алдым. кроватымды мына жаққа алып қояйын. Скелет! Мен аң аулауға шығамын. Мына жақта пещера. Паук! Падла! Падла, паук! Өл, паук! Менде, в принципе, алмазный меч бар ғой. Неге алмадым? Крипер? Крипер бәрін жарады. О, мына бұл. Стив бәрін ұрады. Екі үш бәрін қырады. Такс. О, золото. Так, достар, прикол, отса күшті приколы. Видеода шығып жатыр бұл топ монтаж. Ай, приколдар шығыңдар. Прикол шықты достар. Крипер бәрін жарады. Екі үш бәрін қырады. Тияз бәрін ұрады. Достар, осы приколға лайк басыңыздар. Күлсеңіздер. Паук. Адасып кеттім ғой. Насам, насам. Адасып кеттім че-то мен. Мен де адасып кеттім шахтада. Мен де. Мынау қайда вообще? Қайда алмаздар? Алмаз қайдасың сен? Мен сені көріп тұрмын. Стоп, әлде вообще мен дұрыс Мен жерге телефон номерім қандай, айтыңдаршы. Мен білмеймін. О, мен білемін. Т.